Ассалаумағалейкум, жамағат. Осыны калифорниялық қызыл шылаушындар сатылады. Қазір нағыз үлкен деген жаятындай жағдайда тұр қазір. Тығыздығы міне өте керемет тығыздықта, семіз, уже ұрықты да тастап жатыр. Мына жерде қазір 20 квадрат метрдей бар. Биіктігі де өте қалың, биік. Мынау үстіне құлап түскен ғой. Уже до того мынау сыртқа қарай шығып, мына жерге сыймай жатыр. Мынау қазір шлак болса, шлакты міне бір шлак, 2, 3, 4 шлактай, 3, почти 3 шлактай сондай биіктікте жатыр. Сіздер бұны сразу алып 400 квадрат метрге де жайып жібере аласыздар. Мынау жаңадан бастайым деп жатқан кісілерге, осы калифорниялық қызыл шылаушындармен айналсам деп жүрген кісілерге өте тиімді бағамен беріп жіберемін. Міне қазір до того мынандай қылып сыртқа шығып кетіп жатыр қазір. Сіздерге көрсетейін. Міне. Міне, мына сырттың бәрінде тола. Уже айтып жатырмын ғой, қалың, мынаның бәрін биогумус қылып тастаған. Міне, шылаушын өте көп, міне. Міне көріп тұрсаңыздар, шылаушын деген жетеді, семіз бәрі. Өте көп. Мынаның ішінде жұмыртқалары да мынандай до того сыртқа шығып кеткен. Мына нелерден, борттардан өтіп кетіп жатыр. До того тығыздығы өте тығыз орналасқан. Міне. Міне көріңіздер, шылаушындар деген жеткілікті. Алам деген кісілерге өте жақсы, қолайлы бағамен беремін. Міне. Көрсеңіздер, семіз-семіз, таза калифорниялық қызыл шылаушындар. Міне. До того мына борттың сыртына қарай шығып жатыр. Мынаны уже жаю керек. 400 квадрат метрге беймарал жая аласыз мынаны. 20 квадрат метрді негізі, 200 квадрат метрге жаяды, бірақ мынаны сразу 400-ге жайсаңыздар, сразу көбейеді. Себебі бұның қалыңдығы өте жоғары, және де ішінде шылаушындардың саны көп. Асты жағы уже полный биогумус. Міне семіз-семіз шылаушындар. Мынандай сыртқа шығып жатыр, мына борттан бөлек сыртқа шығып жатыр. Алам деп дейтін кісілер, осы кәсіппен айналысам дейтін кісілер келіңіздер. Бұдан ешқандай да ұтылмайсыздар. Нағыз осыны бастайым деген адамдарға өте жақсы болады. Міне көріңіздер, мына қазір мына борттың сыртына қашайыншы. Міне. Қазір мына басында аштым, міне. Борттың мына басында да өтіп кеткен. Міне көре берсеңіздер, міне борттың мына басында да жатыр, міне. Сырттарына шығып кеткен, зато оны ішке сыймай, мынау қыстық үстіне жабылған шөптерімен тұр әлі. Әйтеуір қазір су сеуіп, су сеуіп қойып жатырық, қатты құрғап кетпесін деп, бірақ көп шылқылдатып жатқан жоқпыз. Міне майдалары да, ірілері де, міне мынау жұмыртқалары да, міне мынау ақ болып тұрған, мына жұмыртқа кокондары да бәрі жетерлік мынаның ішінде. Сосын алам дейтін адамдар болса, хабарласыңыздар. Өте жақсы мүмкіндік, өте қолжетімді бағада беріп жүремін.